Сәлеметсіздер ме балалар? Әдебиеттік оқу сабағын бастаймыз. Бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы ғажайып бақ ертегісі. Мақсаты халық ауыз әдебиетінің бірі ертегі жанрының ерекшелігімен танысады, ертегінің сюжетін ұғынады. Сөз өнерінің әдемі кестелері арқылы оқушының сөздік қорын байытып, мәнді, мағыналы сөйлеуге жаттығады. Бірінші тапсырма топтық жұмыс. Суреттердің мазмұны бойынша әңгіме құрап, оқиғаның шешімін ойлап табыңдар. Өзің құраған оқиғаның шешімін қалай бейнелеуге болар еді? Балалар, енді біз ғажайып бақ ертегісін түсініп оқып аламыз. Жарайсыңдар балалар, сендерді түсініп оқып алды деп ойлаймын. Балалар, енді келесі сөздікпен жұмыс жасаймыз. Тентіреп кету, қаңғырып, қайыр сұрап кету деген мағынаны білдіреді. Ал сүйінші деген қуанышты жеткізген адамға берілетін сый-сияпат. Балалар, келесі тапсырма мұғалімнің көмегімен ұлтарақтай жер сөзінің мағынасын түсіндір. А. Көлемді жер. Ә. Аз ғана өте кіші жер. Б. Ұлтараққа ұқсайтын жер. Олай болса, балалар, менің жауабыммен өздерінің жауаптарында тексеріп көріңдер. Ал егер дұрыс болса, жарайсыңдар. Ертегілер тұрмыс салт ертегісі, қиял ғажайып ертегісі, жануарлар туралы ертегісі болып үшке бөлінеді. Балалар, енді төртінші тапсырма ғажайып бақ ертегінің қай түріне жатады? Жауаптарыңды күтемін. Сендердің жауаптарың дұрыс деген ойдамын. Ғажайып бақ ертегісі қиял ғажайып ертегіге жатады. Келесі тапсырма жұптық тапсырма. Шығармалар кестесі бойынша екі мәтінді салыстырыңдар. Жауаптарыңды дәптерлеріңе жазыңдар. Балалар, енді қорытынды сұрақтарға жауап береміз. Асан мен Қасеннің қандай қасиеттері ұнады? Қасеннің орнында болсаң, сен не істер едің? Үйге тапсырма. Ертегінің мазмұны бойынша жоспар құрып жаз. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар балалар.